Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін қайнатпайтын, атылмайтын, әр баклажкада сақтауға болатын чертополох дайындаймыз. Бұны беш бармақпен не кез келген қою тамақтармен жесе ерекше тәбет ташады. Дайындау үшін алдымен қызанақты жуып бөліктерге бөлеміз. Сосын оны блендерден не тартқыштан өткіземіз. Үлкенірек ыдысқа құямыз. Sarımsaq, toz, қант, ащы бұрыш және аспирин қышқылын дайындап аламыз. 1 литрге 1 аспириннен есептеп аламыз. Және барлығын блендерден еземіз. Барлығын қызанаққа қосып араластырамыз. Одан кейін бір түнге бөлме температурасында қалдырамыз. Дайын болған чертополохты баклажкаларға құйып алып, тоңазытқышта не салқын жерде сақтасаңыздар болады. Жасап көріңіздер. Ас болсын.